Тайвандық суретші маймылдың биіктігі небәрі 1 миллиметр болатын мүсінін жасап шықты. Оның туындыларының қатарында Қытай күнтізбесіндегі әрбір жылдың символы бар. Шебер бұл іспен 12 жылдан бері айналысып келеді, бірақ кейінгі жұмысы қиын болғаны жасырмайды. Есесіне ол маған бақыт әкелуі тиіс, дейді суретші. Өйткені Қытайда мешін өмірге деген құштарлық пен шаттықтың белгісі саналады. Бұл әлемдегі ең кішкентай мешін, әсіресе оның басын жасау қиын болды. 1 миллиметрден де аз орынға көз, мұрын, ауыз бен құлақты сидіру оңай шаруа емес. Келістіре алмаймын ба деп қобалжыдым.